Қош келдің әз Наурыз. Осындай атаумен Руханият музейінде Наурыз мейрамына арналған шара өтті. Жастарды ұлтжандылыққа тәрбиелейтін шарада халқымыздың салт-дәстүрлері көрсетіліп, бауырсақтар таратылды. Жиналғандар Наурыз көжеден дәм татты. Музейдің жанынан құрылған Шебер арт қолөнер клубының мүшесі жас дизайнер Роза Бисекенованың шығармашылығы таныстырылды. Шебердің ұлттық нақышта тігілген жаңа сән үлгілері бойынша дефиле де ұйымдастырылды. Айтып өтейік, Шебер арт клубы өткен жылы ұлттық қолөнерді дамыту мақсатында құрылған болатын. Клуб мүшелерінің саны жыл сайын артып келеді. Солардың бірі тігінші Роза Бисекенова. Көліктеріміздің көбісі күнделікті қолданысқа да пайдалануға болады. Және арасында қыз ұзатуға да арналған киімдеріміз бар. Мен осы ұлттық киімді тігіп жүргеніме міне 1,5 жылдан асып келді. Сұраныс пока жаман емес, жақсы жалпы. Жәймен деп енді сол сұраныс көбірек болса екен дейміз қазақ ұлттық киімге.